Ассаламу алейкум. Шеркештам деген қорым, жалпы Шеркештам, Могила Шеркештам деген советский военный картада. Анау Сағыз ауылы, Сағыздан 2-3 километр жерде. Он 19 ғасырларда салынған кесене жалпы. Бұл Шеркеш руының марқұмы. Көрейік. Шеркеш руы Қосым екен. Қосым тайфасы. Енді мына жерде Бердімбет сияқты. Бердімбет сияқты біраған жерде мына сияқты нүкте салып мына жерде Бердімбетке келеді. Аймағы сары бөлімі дейді. Мына жерде Айбан Ещан екен ғой. Ещан мырза екен ғой. Ещан мырза әкесінің астына әлі жазбайды. Опат 6 дейді ғой. 6 жасында. 6 жасында. Так, бұл деген сөз оны бір деген оқып отыр. Бір бұны мекен әлде. Бұны бұл тамды деген сөз болар. Бұл тамды қылдырды дейді. Атұр тұтыр қалғанда жерде қойып кеткен. Так, атасы болу керек. Сосын мына жерде Есенге келіп тұр. Есенбай сияқты, я. Есенбай. Сосын мына жерде Тайыр деп тұр, білмеймін. Түсінбей тұр не екен. Айдың аты мен басқа ма дұрыс оқи алмай тұрмын ба. Мына жерде 6 тұр, әнші деп тұр. Так, 1879 жылда. Так, енді мына ойықтар. Мына ойықтар. Мына жерде. Мына жерде ойықтар. Мына жерлерде ойықтар. Мына жерлерде. Сол мен естігенім бұған дейін. Мына жерлерде бар. Сол бұл мылтықпен мешені ретінде атқан деп айтылады жалпы осы кесенені кезінде. Кеңес заманында орыстар көмбезі құлаған, кішкене қалпына келтіріп қойыпты. Айнасы тас төгіп қабырғаларына қазекеңдерінде аттары жүр. Қандай прикол екен білмеймін. Қабырғаға адам бейсін моланың қабырғасына. Мына жерде Кенжебек тұр, Қайрат Ж тұр. Жетеді үшін бір талай адамның аттары бар екен мына жерде. Мылтық атқандарға қарағанда біздікілерді сау сиырдың боғы емес сияқты. Мына жерде өпірген кім дейді? Дал бірдемеде жазған екен. Өзінің есімдерін көрсек кішкене ұялар. Ғизат дейтін жерде. Так, күмбез ішіне опырылған екен. Күмбез ішінде жатыр. Қосымда руы Қосым Мырзамбет екен ғана оқыған мына жерде. Нұрымбет дедім бе? Мырзамбет екен ғой. Мырзамбет бөлімі. Сары. Мына жерде бір құлыптас жатыр. Енді бұл жазу бар ма жоқ па? Жазу жоқ екен. Жазу жоқ.